Ал елімізде зейнетақы жинағын пайдалану арқылы сатып алған ең қымбат баспана 160 миллион, ең арзана 1 миллион тенге болған. Ол туралы отбасы банк акционерлік қоғамының басқарма төрайымы Ләззат Ибрагимова айтты. Оның сөзінше 2021 жылы сату және сатып алу бойынша саны өткен жылмен салыстырғанда көбірек болған дейді. 179192 мәміле ипотекасыз жасалды, яғни бұлар баспананы толығымен сатып алғандар. Мұнда зейнетақы жинағын пайдалану арқылы ең ірі сома 162 миллион 400 мың тенгеге премиум санаттағы тұрғын үй алынған. Ең төмен мәміле құны миллион тенгеге жуық, бәлкім бұл ауылдық жерде немесе аудан орталығында тіркелген шығар. Бұдан бөлек енді зейнетақы жинағының шекті мөлшерінен асатын ақшаға жер телімін сатып алуға болады. Ләззат Ибрагимованың айтуынша, бұған дейін зейнетақы жинағының қаржысына жекеменшік үй салуға рұқсат берілген. Алайда салымшылардың көбісі үй салу үшін алдымен жер телімін сатып алу қажеттігін айтқан. Появилась опция. Міне, зейнетақы жинағын мерзімнен бұрын пайдалану аясында жер телімін сатып алу мүмкіндігі беріліп отыр. Жерді екі мақсатта ғана алуға болады. Жеке тұрғын үй құрылысына немесе жеке қосалқы шаруашылыққа. Екі жылдың ішінде үй салып, банкке тиісті құжаттарды жіберу керек. Екі ақ құжатты жіберу керек. Біреуі үйді пайдалануға беру актісі, екіншісі жылжымайтын мүлікке тіркелген құқық пен оның техникалық сипаттамасы туралы анықтама. Ал екі жылдың ішінде үй салынбаса, ақшаны қайтаруға тура келеді. Алайда құжат рәсімдеу жағынан қиындықтар туындаған жағдайда қосымша уақыт берілуі мүмкін.